Сегізінші наурыз бүгін күн ғажайып. Ақын достар қыздарға жыр жазайық. Бүкіл әлем шаттықтан тұратындай, жер бетінен кеткенде мұңда азайып. Бүкіл әлем шаттықтан тұратындай, жер бетінен кеткенде мұңда азайып. Сегізінші наурыз бүгін ерекше күн. Жұпар ауа көрдің бе жел ескенін?